Армысың ардақты ағайын, арнай эфирінде апталық шолу бағдарламасы студияда Гүлмира Шоқтыбаева. Алдымен хабарымыздың әлқисасына зейін салыңыздар. Қазақстанда дағдары шоқ, бірақ ысырапшылдыққа жол бермей, үнімді шараларын қолғалу міндеті тұр. Ел президенті аласапран жағдайда әрекет етудің жолдарын сұнды. Қазақстандық шенеуніктер білек сыбанып, әрі халық үшін қызмет етуі тиіс. Ал іс жүзінде қалай? Нұротандықтар мен жастар тұрғындарға көрсетілетін қызмет түрлерінің сапасын байқаймыз деп, бірқатар олқылықтардың бетін ашты. Ардагер аталарымыздың ерлігі кейінгі ұрпақ үшін нағыз отан сүйгіштіктің шынайы үлгісіне айналуы тиіс. Ел көлемді бастау алған біз жеңістің мұрагерлеріміз шарасы солтүстік өңірге жетті. Әлемдегі тұрақсыздықтың салдары қазақстандық жүргізушілердің ғана қалтасын қақпайтын болды. Елімізде АИ-92 маркалы бензиннің бағасы 99 теңгеге дейін арзандады. Қазақстанда дағдар шоқ. Бұл туралы мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген отырысында қадап айтты. Бірақ дүниежүзі мемлекеттеріне қауіпін төндірген алмағайып жағдайдың елімізді сырт айналып өтпесі анық. Сондықтан елбасының былтырдың өзінде ұсынған нұрлы жол бағдарламасы барша отандастарымызға қиын қыста уақыттан аман шығудың айқын бағдары болмақ. Отырыста алдағы істердің жай жапсарын түсіндірген Нұрсұлтан Назарбаев бұл бағдарламаны ел тұрғындарын барынша еңбекпен қамтуға пайдалануды айрықша ескертті. Яғни мұнай баррелінің бағасы құлдырап, әлемдік экономика есеңгіреп, түрлі мағынасы санкциялық шаралар жағдайды ушықтырып жіберген қазіргі уақытта ешбір қазақстандық тұрақты қызметінен айырылып қалмауы тиіс. Ал жұмыс орындарын қамтамасыз ету үшін көлік-логистикалық саласын жаңғырту жұмыстарына Экспо қалашығының құрылысы кезінде агроөнеркәсіп кешені мен шағын және орта бизнесте қолдау табатын нысандар қазақстандықтарды барынша жұмысқа тарту қажет. Тіпті кәсіпорындар шығарылатын өнім көлемін қысқартқан күнде де жұмысшы қолының қысқартылуына жол бермеу тиіс. Ал солтүстік қазақстандықтар болса, өнім көлемін азайтуды мақсат етіп отырған жоқ. Керісінше, өнімге деген сұраныс жоғары болған шақта шығарылатын тауарларының саны мен сапасын арттыра түсуді көздеп отыр. Еңбекшілерге қолайлы жұмыс жағдайларын жасау да негізгі мақсаттардың бірі. Алқалы жиында елдің әлеуметтік экономикалық дамуы қорытындыланып 2015 жылға арналған міндеттер айқындалды. Онда сөз сөйлеген елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ең алдымен әлемдік экономикада болып жатқан қиындықтар елімізде айтарлықтай көрініс тауып отырған жоқ деді. Десе де оған тоқмейілсімей барды оңды солға шашпау қажеттігін айтты. Бюджет қысқартылады, алайда әлеуметтік төлемдер, зейнетақы көлемі төмендемек емес. Сонымен қатар президент жиналғандарға жұмыс орындарының қысқартылуына жол бермей, керісінше жаңа қызмет орындарын ашуға жағдай жасау қажеттігін ескертті. Что человеку нужно? Человек должен иметь работу, крышу над головой, соответствующую зарплату, на столе что кушать, и детей можно было бы учить и лечиться. Вот что нужно. И мы это должны делать. По каждому региону должны быть разработаны программы содействия занятости. Также необходимо, я считаю, сохранить, не трогая дорожную карту занятости 2020, которая доказала свою эффективность, благодаря ей в 2011-2014 году было трудоустроено 260 тысяч человек, 120 тысяч человек получили обучение. И сейчас законтрактованно готовые сидят 200 тысяч человек. Как мы можем остановить эту программу? С учетом новых вызовов это надо актуализировать. Это хороший рычаг в руках акимов. Елбасының еңбеккерлер жайлы айтқан ойын теріскейліктер қолдауда. 20 жасынан Петропавл ауыр машина жасау зауытында еңбек етіп жүрген Владимир Цыганов бүгінгі күні зауытта қызметкерлер үшін жасалған жағдайға риза. Өмірінің бақандай 40 жылын осында еңбек етуге арнаған ол қазір мұнай газ саласына қажетті құрылғыларды жасаудың барлық қыр-сырын меңгерген. Я считаю, что и в дальнейшем мы будем. Менің ойымша өз ісін жақсы меңгеріп, жұмысын беріліп істеген әрбір маман қызметте бағалы болады. Жалпы мен бұл кәсіпорында ұзақ жыл еңбек етемін. Түрлі жағдайларды бастан өткердік. Сонда да еңбек адамының құқығына нұқсан келген емес. Жас мамандардың тәжірибе жинақтап, дұрыс еңбектенуіне бар мүмкіндік қарастырылған.
Бүгіндері зауытта 1200-ден астам адам еңбек етеді. Жұмыс 2 ауысымда жүреді. Жаңа жылдан бастап кәсіпорын қуатын күшейтпек. Везде во всех выступлениях. Елбасымыз өзінің әрбір сөзінде қарапайым адамдардың жағдайына көп көңіл аударады. Сондықтан еңбек адамы елімізде кез келген уақытта бағаланады. Қазір әлемде үлкен дағдарыс белең алуда. Соны ертерек болжаған көреген басшы елбасымыз өз жолдауларында кәсіпорындарды қолдап, жұмысшыларға барынша жағдай жасауды тапсырған болатын. Тек бейбітшілік пен келісім бар ұжымдарда ғана алға ілгерілеушілік пен тұрақтылық болмақ. Қызметкер мен жұмыс берушінің арасында жақсы қарым-қатынас орнаса, сонда ғана істе нәтиже көрінеді. Өткен аптада өңірде кәсіпорындар мен облыстық әкімдік, сондай-ақ ұлттық компаниялар арасында әріптестік жөнінде меморандумға қол қойылды. Ондағы мақсат жұмыс орындарының сақталуы. Сөйтіп бұл меморандумдар елбасы тапсырмасын орындауға сеп болмақ. Әлемдік экономикадағы жаңа жағдайларды ескеретін болсақ, тиімділігі жөнінен алға шығып отырған саланың бірі агроөнеркәсіп кешені. Өйткені қаралтынның құны құлдырады, ізінше түсті металдарда құнсыздануда. Ендігі кезекте ішкі азық-түлік қауіпсіздігін жан-жақты қамтамасыз ету үшін ауыл шаруашылығы өнімдерін және азық-түлік өнеркәсібін дамыту қажет. Бұған солтүстік Қазақстан өңірінің қосар үлесі зор боларына сенімдіміз. Өйткені әуел бастан облысымыз еліміздің аграрлық орталығы саналатын. Әрине, соңғы уақытта жергілікті жерде индустриялық бағыттағы жобаларда қолға алынуда. Дегенмен облыс экономикасының басым бөлігін әлі де ауыл шаруашылығы құрап отыр. Бірақ қазіргі уақыттағы басым міндет өңдеу саласына дайын өнім шығаруға басымдық беру қажет. Өңірдегі іргелі кәсіпорындардың бірі Мол сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өңдеу саласының тиімділігіне баяғыдан көз жеткізген. Қазіргі таңда облыста дайындалатын өнім жергілікті тұрғындарға ғана емес, көршілес өңірлерге де жетіп өткізіліп жатыр. Жоғары сұранысты қамтамасыз ету үшін кәсіпкер Сергей Чепурко алғашқы 1,5 айдың өзінде өндіріс көлемін 19%-ға арттырған. Ал жылдың қорытындысы бойынша саудаға шығарылатын дайын сүт және өзге де азықтың көлемін 6000 тоннаға дейін жеткізуді жоспарлаған. Қазіргі уақытта әлемдік дағдарыс пен Ресейге жарияланған санкциялардың ықпалы Қазақстанға да әсерін тигізуде. Алайда алған бағыттан таймау қажет. Еліміз тәуелсіздігін алғаннан бастап өңірде сүт өндірумен айналысып келе жатқан Мол сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Сергей Чепурко елбасының кәсіпкерлерге деген сенімі мен қолдауына зор жауапкершілік танытудамыз дейді. Президент, он еще раз напомнил бизнесу, чтобы мы... Ел президенті бизнеске байбаламға түсудің қажеті жоқ екенін ескертті. Сондай-ақ жалақыны төмендетпей, жұмысшыларды қысқартпауды айтты. Біз бұл тапсырманы орындауға дайынбыз. Ең бастысы Ресей және Беларусьпен бағасы бойынша бәсекеге төтеп бере алатын өзіміздің отандық өніміміз болуы қажет. Қазір Бескөлдегі Мол сервис кәсіпорны өндіріс қуатын арттыруда. Мұнда 123 адам еңбек етеді. Олардың қолдарын алатын жалақысы былтыр 8%-ға көтеріліп, бүгінде орташа алғанда 98 мың теңгені құрап отыр. Кәсіпорын сүтті мол кезі жаз айларында тауардың 18 түрін жасаса, қазір қыста 10 аталымын шығаруда. Зауыт тәулігіне 17 тонна сүт өңдейді. Барлық үрдіс толығымен автоматтандырылған. Соңғы 5 жылдың ішінде кәсіпорын бірқатар құрылғыларын жаңартқан. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында 100 миллион теңгеге жуық субсидия алыпты. Цехтағы құрылғылардың барлығы еуропалық. Заманауи аппараттардың арқасында жұмысты жылдам әрі нақты орындауға мүмкіндік туып отыр. Бірақ техника болғаннан кейін бәрібір адамның қатаң бақылауы қажет. Мұнда әрбір құрылғының қасында оның жұмысын білікті маман қадағалап тұрады. Мәселен, мынау сүтті өлшеп түйетін франциялық машинаның құны 500 мың еуро. Ол сағатына 470 қапшық сүт әзірлейді. Мұнда шығарылатын тауардың сапасы да жіті бақылауда. Шикізат пен өнімнің дұрыстығын тексерумен 5 лаборант айналысады. Соның бірі Елена Семенова. Ол зауытта 15 жыл жұмыс істейді. На всех этапах производства у нас ведется... Бізде шикізат түскеннен бастап дайын өнімнің шығарылғанына дейін тексеріледі. Ашту барысының тазалығы қадағаланып, барлық кезеңдердегі температура бақыланады. Бізде жасалған сүттің сақталу мерзімі 10 күн болса, айрандыкі 7 күн. Сапа жоғары болғаннан кейін оған деген сұраныс та көп. Мол сервистің тауарлары көтерме бағамен зауыттың Бескөлдегі дүкенінде сатылады. Радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкері Дмитрий Стешин кәсіпорынның жұмысшыларына аптасына 300 қапшық сүт алып тұрады. Біз бұл кәсіпорынмен жұмыс істеп жатқанымызға бір жыл толды. Көбінесе өзіміздің жұмысшыларымызға бұлардан сүт аламыз. Өнімдерінің сапасы өте жақсы, ұзақ сақталады. Мол сервис кәсіпорны тауарларын әзірге Ресейге тасымалдамаса да, Қазақстанның 4-5 облысына саудалайды. Серіктестік өткен жылы 5000 тоннадан астам өнім әзірлесе, биыл өнім көлемін 6000 тоннаға жеткізуді жоспарлап отыр.
Мемлекет президентінің бастамасы бойынша қазір ел көлемінде Қазақстанда жасалған шарасы жүріп жатыр. Бұл рубль құлдырап ресейлік тауарлар баға жөнінің әлде қайда тиімді болған уақытта отандық тауар өндірушілерді қолдаудың бірегей амалы. Ендеше жерлестерімізге жергілікті тауарларды жан-жақты таныстырып, ұсыну шараларына назар аудару керек. Айтқандай, облыстық мол сервис кәсіпорны үгіттеуді қажет етпейтін тұтынушылардың жоғары сұранысына ие тауар шығаратын іргелі кәсіпорын. Алайда нарыққа шығу үшін тек жарнамаға ғана емес, шынайы қаржылық қолдауға мұқтаждар да баршылық. Бұл орайда мемлекет басшысы үкіметке 2013-2014 жылдары қолға алынған қаржылық сауықтыру шараларын жалғастыруды тапсырды. Мысалы, бүгінде ел бойынша әртүрлі себептерге байланысты тұралап қалған 292 кәсіпорынның жалпы қарызы 313 миллиард теңгеге дейін жеткен. Бұдан бөлек, қазіргі таңда агроөнеркәсіп кешеніндегі шағын және орта бизнес нысандары мемлекеттік бағдарламалардың жеңіл несиелендіру бағыттарын барынша іске жаратып келеді. Мысалы, Мамлют ауданына қарасты Оптимум Петра жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қаз Агро Қаржы акционерлік қоғамының көмегімен дән тазалайтын қырманды жаңартқан. Шаруашылыққа бұл қондырғы өткен жылғы күзгі жиын терімде алтын дәнді кептіру мен тазалауда мол септігін тигізсе керек. Қаржы ұйымының көмегіне жүгініп жағдайын жақсартқан серіктестік басшысымен тілшіміз Бақыт Садуақасов тілдесті. Оптимум Петро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2014 жылы қыркүйек айында астық қабылдау орнын күрделі жөндеуден өткізген. Ол үшін мұндағылар Ресей Федерациясының Нижний Новгород қаласынан шыққан сағатына 15 тонна астық кептіретін жоғары өнімді кептіргіш сатып алған. Өткен жылғы күзгі жиын терімде құрылғының пайдасы молынан теген, ылғалдылығы жоғары дәнді дақыл осы қондырғының арқасында кептіріліпті. Жаңа құрылғының арқасында серіктестік табысының 20% сақтап қалған. Біз кептіргіш қондырғымен астық тазалау құрылғысын 7 жылға лизингке алдық, қарызды 3-4 жылдың ішінде жауып тастауды көздеп отырмыз. Былтыр астықтың ылғалдылығы жоғары болды. Қондырғының арқасында астықты бір рет өткізгеннің өзінде 6-7% ылғалды төмендеттік. Өнімді толық кептіру үшін 4 сағаттай уақыт жұмсалады. Бұл элеваторлардың қызметінен әлдеқайда тиімді. Шаруашылық басшысы 7 жылға лизингке берілген қаржының үстемақысынан 5% ғана өтемек, қалған 7% мемлекет субсидиялауда. Сондай-ақ аталған серіктестік өткен жылы Қазагро Қаржы акционерлік қоғамының мастер лизинг бағдарламасына да қатысыпты. Сөйтіп тағы бір комбайн, бір күнбағыс майын жинайтын десте, 2 бірлік бір күш сатып алған. Мен теріскейлік қожалық жетекшілеріне ауыл шаруашылығы техникасының Қазагро Қаржы арқылы лизингке алуға кеңес берер едім. Қаржы институтының ұсынып отырған келісім шарттары тиімді. Осының арқасында әр шаруаға машина техникалық паркін жаңғыртуға мүмкіндігі бар. Жалпы Қазагро Қаржы ұйымы арқылы облысымызға 60 миллиард теңге инвестиция құйылды. Қомақты қаражат есебінен 4000 бірлік ауыл шаруашылық техникасы сатып алынған. Оған қоса өңірде ірі сүт тауарлық фермаларын ашу, астық және көкөніс қоймаларының құрылысында 30-дан аса инвестициялық жоба қаржыландырылған. 2014 жылы шамамен 9,14 миллиард теңгеге 383 бірлік ауыл шаруашылық техникасы лизингке берілді. Сонымен қатар жалпы құны 5 миллиард теңге құрайтын 15 инвестициялық жоба мақұлданды. 2015 жылдың жоспарларын айтатын болсақ, өңірде инвестициялық жобаларды қаржыландыру, ауыл шаруашылық техникасын лизингке беру жалғастырылады. Естеріңізге сала кетейік, өңіріміз жүзеге асырылған инвестициялық жобалардың саны жағынан республикамызда көш бастап келеді. Агроөнеркәсіп кешені саласына өз қаржысын құйып келетін ірі инвесторлар да мемлекеттік қолдауынсыз қалып отырған жоқ. Олар Қазагромаркетинг акционерлік қоғамынан мал шаруашылығы фермалар мен нан сақтау қоймаларын салу және кеңейту жұмыстарына кеткен шығындарының бір бөлігін қайтарып алды. Мемлекеттік қолдаудың көлемі 2014 жылы 663 миллион теңгені құраған. Айтар болсақ, облыс бойынша 4 астық қабылдау орындарын тұрғызуға кеткен шығындардың бір бөлігі мемлекет есебінен субсидияландырылды. Арасында облыстағы ең ірі нан сақтау орны ТНС экспорт элеваторы да бар. Мұндағылар агробизнес 2020 мемлекеттік бағдарламасына қатысып 348 миллион теңгенің несиесін алса, бизнестің жол картасы бағдарламасы шеңберінде инфрақұрылым тартуға тағы 21 миллион теңге қаржыға қол жеткізіпті. Астық қабылдау кәсіпорны ТНС экспорт элеваторы ашылған уақыттан бері еңбек етіп жатқан жас маманның бірі Нұржан Өмірбеков. Білікті оператор қазірде білдей кәсіпорынның жұмысын қадағалап тұтқасын ұстауда. Сердце элеватора находится в этой комнате. Бұл басқару орталығын элеватордың жүрегі деуге болады. Барлығы автоматтандырылған. Тек процесті арнайы экраннан бақылап отырсаң болғаны.
Жаңа элеватор бірге инновациялық технологиялармен жарақтандырылған еліміздегі ірі астық қабылдау кәсіпорны. Элеватордың жалпы сыйымдылығы 120 000 тоннаны құрайды. Нан қабылдау орнында дәнді дақылдардан өзге майлы дақылдарды сақтау қарастырылған. Нысанның құрылысына 8,7 миллиард теңге қаржы жұмсалыпты. Сөйтіп элеватор мемлекеттен ғимарат инфрақұрылымын өткізуге жұмсалған қаржының 21 миллион теңгесін қайтарса, оған қоса қондырғы сатып алуға 348 миллион теңге субсидия алған. Также мы участвуем в программе «Агробизнес 2020». «Агробизнес 2020» мемлекеттік бағдарламасының арқасында біздің элеватор құрылысқа жұмсаған қаржының бір бөлігін қайтарып алды. Бұл біздің астық қабылдау кәсіпорны үшін аса маңызды. Сондай-ақ мемлекеттік көмектің арқасында элеватордың материалдық техникалық жағдайын жақсартып алдық. Жалпы өткен жылы Қазагромаркетинг акционерлік қоғамы ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерін қаржыландырған инвесторларға 663 миллион теңгенің субсидиясын төлеген. Мемлекет қолдауына ие болған облыстағы 4 астық қабылдау орындарының қатарында ТНС экспорт элеваторы да бар. Северо-Казахстанской области в 2014 году. 2014 жылы Солтүстік Қазақстан облысынан арнайы комиссияға 45 өтініш жолданды. Нәтижесінде аталған жобаларды қаржыландырған инвесторларға 663 миллион теңгенің субсидиясы төленді. Соның ішінде 416 миллионы астық сатау орындарына қажетті қондырғыларды сатып алуға жұмсалды. Облыстағы ірі астық қабылдау элеваторында қазіргі таңда 96 адам еңбек етеді. Олардың айлық табысы 80 мың теңгенің маңайында. Нұрсұлтан Назарбаев үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекеттік қызметшілер мен ұлттық компаниялардың қызметкерлерде белді бекем буып, қарапайымдылық пен үнемшілдіктің үлгісін көрсетуі керектігін ескертті. Яғни басқарудың барлық буындары президент әкімшілігінен аудандық әкімдіктерге дейін барлық министрліктер ұлттық компаниялар шығындарды қысқартулар тиіс. Алайда халыққа көрсетілетін қызметтердің сапасы еш төмендемеуі тиіс. Мемлекеттік қызметшілердің жұмысы мемлекеттің қаржысын таныстар мен достарына, туыстарына, фирмаларына үлестіретін бизнес емес, ел халқына қалтқысыз қызмет ету деген еді. Әсіресе қазіргі жағдайда үкіметтің әрбір мүшесінің, әрбір әкімнің міндеті білек сыбанып жұмыс істеу. Ал бүгінде республика тұрғындарына мемлекеттік қызмет түрлері қалайша көрсетіліп жатыр. Мұны Нұр Отан партиясының Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының жанындағы партиялық бақылау комиссиясының өкілдері анықтамақ болды. Нұротандықтар Петропавлдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына жоспарлы рейд жұмыстарын ұйымдастырып, аталмыш мекемеде тұрғындарға бірқатар қызмет түрлері тиісті деңгейде көрсетілмейтінін анықтады. Айтар болсақ, медициналық қызметкерлер жұмысына кешігіп келеді. Онымен қоса әскери комиссариаттың мамандары орнында отырмайтын болып шықты. Партиялы бақылау комиссиясының мүшелері әуелі агрегатты салыстыру бекетінің таныстыршылығымен танысты. Мұнда жұмыс таңғы 9-дан басталады. Алайда жүргізушілер мұны біле тұра таңғы 5-те тіпті түнгі 3-тен келіп кезегін тосып тұрады екен. Міне мұна ұзын сонар автомобиль кептелесі соның дәлелі. Приехал переоформить машину, поставить другую на учет. Мұнда таңғы 8-ден келіп кезегімді 3 сағат бойы тосып тұрмын. Мен мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына өз меншігімді есептен шығару үшін келдім. Алдамына көлігімді сатамын. Агрегатты салыстыру бекетіндегі криминалистер күніне 250-300-ге тарта жеңіл жүк көліктерін тексерістен өткізеді. 8 машинаны бекітілген стандарт бойынша 10-15 минуттың ішінде тексеріп шығады. Время оформления должно превышать 20 минут. Көлікті тұлғаның атына рәсімдеу үшін 20 минут кетеді. Құжатты дайындауға 2 сағаттан астам уақыт жұмсалады. Сондай-ақ мұнда біз қызметкерлердің жұмысын бейне бақылау камералары арқылы үнемі қадағалап отырамыз. Осылайша олардың клиенттерге көрсетіп жатқан қызмет сапасын бақылауға болады. Бұдан кейін партиялық бақылау комиссиясының мүшелері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында ұсынылатын қызмет түрлерінің сапалы орындалуын бақылады. Нәтижесінде бірқатар олқылықтар табылды. Мысалы, психиатр, нарколог, дәрігерлер жұмысына 1 сағат кеш шығып келді. Алдындағы бір кездесуде медициналық қызметкерлер сағат 16-ға дейін ғана жұмыс істейтін болатында, қазіргі кезде біршама жұмыстар істелінді. Енді олардың жұмыс күні таңғы 9-дан кешкі 18:00-ге дейін. Бірақ әлі де болса олар сенбі күндері жұмыс атқармайтындығы анық болып отыр. Осы жерде жүргізуші куәлігінің берілу тәртібі, көлікті тізгіндегендер емтиханды қалай тапсыратындығы іс жүзінде тексерілді. Халыққа қызмет ету үшін екінші бір қызмет келу керек еді, бұл әскери комиссариат. Бірақ бүгінгі қызметкерлермен әңгіме барысында байқағанымыз, әлі де болса әскери комиссариатпен жұмыс келіссөз ретінде ғана жүріп жатыр, әлі нәтижеге жеткен жоқ. Рейд барысында табылған олқылықтарды партия өкілдері мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының әкімшілігіне тез арада түзетуді тапсырды.
Бұл кезде өңірдегі жастар ұйымдарының өкілдерде қарап жатқан жоқ. Біз сапалы қызмет көрсетуді қолдаймыз деген жалаумен белсенді жастар қаладағы тағы бірқатар мемлекеттік органдарда тексеріс шараларын ұйымдастырды. Олар тұрғындарға тегін көрсетілетін қызметтердің сапасын сұрастырып, сауалнама толтырды. Встречались ли с некомпетенцией, безграмотностью, грубостью и соблюдением служебной этики сотрудниками данного госоргана при оказании государственных услуг? Ең алдымен жастар ұйымдарының өкілдері нөмірі бірінші қалалық емханаға барып, ем алушылар арасында қызмет көрсету сапасы мен жемқорлық фактілері жайында сауалнама жүргізді. Жерлестеріміздің көбісі емдеу мекемесінде көрсетілетін қызмет түрлеріне көңілдері толмайтынын жеткізді. Оған қоса ақхалаттылар дөрекілікке жиі жол беретін көрінеді. Дей тұрғанмен қызмет көрсету сапасы тиісті деңгейде көрсетіліп жатыр дегендер де кездесті. Зура Мұхамедғалиева 1986 жылдан бері ауруханаға жиі жүгінетін қалалықтардың бірі. Өзім мінекей электронный телефонмен жазыламын. Дағы сағатында келе қоям, сол жерде ешқай тоспайым, кірем дәрігерге. Жастар ұйымының өкілдері емделушілердің ұсыныстары мен шағымдарын тізіп, баспасөз бетіне жарияламақ. Осылайша олар денсаулық сақтау мекемелерінде кемшіліктерді жоюға септесеміз деп отыр. Біздің мемлекеттік мекемелерін бар жатқан мекемелерге олардың қызметін деңгейін тексеруіміз. Қай деңгейде және халықтың хабарлау деген сияқты осы сауалнаманың нәтижесін шығарады. Одан соң белсенді жастар облыс ортағындағы нөмірі бірінші халыққа қызмет көрсету орталығына соқты. Мұнда олар қызмет түрлерінің қаншалықты сапалы көрсетіліп жатқанын байқап, тұрғындардың пікірін тыңдады. Бүгінде мекемеде халыққа 159 қызмет түрі ұсынылады. Орталықта бұл жолы кезек жоқ. Құжаттарын реттеуге келген теріскейліктер де орталықтың жұмысына оң бағасын берді. Халыққа қызмет көрсету орталығында бәрі өте жақсы жүргізіледі, өз тәртібімен жалпы көңіл толады. Дәл осындай акцияны жастар орталығының белсенділері қаламыздағы өзге де мемлекеттік орындарында өткізген болатын. Нәтиже жоқ емес. Дегенмен, үшінші қалалық емхананың басшылығы тіркеу бекеттерінің алдындағы ұзын сонар кезектер мәселесін шешкенге ұқсайды. Үстіміздік аптада емдеу кеңес беру мекемесінің жанынан кол орталығы жұмысын бастады. Ендігі кезекте емханаға тіркелген петропавлдықтар бірыңғай желіге қоңырау шалып, алдын ала дәрігер қабылдауына жазыла алады. Ал қажет жағдайда маманды үйіне шақыртуға өтініш қалдырады. Колл-центрінің жалғыз телефоны бар, 574-75, осы телефон арқылы алдын ала жазылуға болады приемға. Содан кейін барып, әкімшілікпен тура сөйлесуге болады. Не болмаса, өзінің учаскалық дәрігермен тура сөйлесуге болады. Консультация алуға болады, қалай дайындалу керек, әртүрлі емшараға қалай дайындалу керек, диагностикалық методикаларды өту үшін қандай дайындық керек, соның барын осы колл-центрінің телефон арқылы алуға болады. Орталықтандырылған желімен хабарласқан тұрғындарға 6 оператор маман көмекке келмек. Солтүстік қазақстандықтар аталмыш қызмет түрінің тұрғындар үшін пайдалы болатынына сенім білдіруде. Баяғыдан ақ осындай қызмет түрлерін енгізулері тиіс еді. Жаңашылдықтың арқасында қабылдауға жылдам жазылуға болады. Тиімді деп ойлаймын, күшті, жақсы, адамдарға да тиімді, жақсы. Тағы бір ескертетін жағдай, мемлекеттік қордан бөлінетін қомақты қаражаттың әр тиынына дейін есепте болмақ. Ендеше алдағы уақытта да сыбайлас жемқорлық қатаң бақылауға алынып, бармақ басты көз қыстылыққа жол бергендер тиісінше жазаланбақ. Қазіргі таңда жоғары лауазымды қызметтерді атқарған бірқатар ведомстволардың өкілдері үш бірдей әкім оғаш әрекеттер үшін тергеліп жатыр. Қаржылық былықтардың жол бермеуін ендігі кезекте жақында құрылған Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің мамандары қадағаламақ. Әсіресе мемлекеттік сатып алулар саласы ерекше бақылауда болады. Облыста сыбайлас жемқорлық фактілерінің әрбір төртіншісі мемлекеттік сатып алулар кезінде орын алады. Қазір осыған байланысты солтүстік Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары олқылықтың орнын толтыруға кірісті. Яғни арнайы жоспарлар бекітіліп, ауқымды шаралар қолға алынуда. Мемлекеттік сатып алу саласындағы қылмыстарды немесе құқық бұзушылықтарды алдын алу мақсатында департаментте жеке бөлім ашылған. Бұл бөлім мемлекеттік сатып алу веб-порталына, яғни мониторинг жүргізген. Департамент қызметкерлерімен жүргізген мониторинг қорытындысы бойынша 128 миллион теңгені құрайтын негізсіз конкурстардың жұмысы, яғни тоқтатылған болатын. Бармақ басты көз қыстылыққа енді жол берілмейді деп отыр департаменттегілер. Бұдан былай мамандар барлық мемлекеттік мекемелерді қадағалауға алмақ. Ол үшін департаменттің бастамасымен 28 қаңтар күні ведомствоаралық топ құрылды. Қазіргі уақытта бұл топтың негізгі жұмыс жоспары
жоспары бекітілуде, көптеген, яғни, әр мемлекеттік органнан, және де кәсіпкерлерден белгілікті мәселелер жинақталып, өзекті мәселелер жинақталып, олар топтастырылып, бұның негізінде белгілікті бір қадам, яғни қадам-қадам сайын жүретін жоспар болады. Қазіргі таңда агенттікте жүйелі сараптап болжау орталығы жұмыс істейді. Ол жемқорлықты бастап қысатыстан анықтауға септігін тигізетін көрінеді. Елімізде соңғы уақытта қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылықтар кодекстері жаңартылып, заңнамаға бірқатар өзгерістер енгізілгені белгілі. Бұл орайда ендігі кезекте мемлекет қаржысын жымқырып, халықтың аузындағысын тартып алатын шенеуніктер ғана емес, қоғамдық орындарда жат қылықтарға жол бергендерде жауапкершілікке тартылады. Атап айтсақ, жолды белгіленбеген жерден кесіп өту, қалдық шашу, демалушылардың арасында жанжал шығарусында жеңіл желпі көрінетін құқық бұзушылықтардың өздері үшін жаза қарастырылған. Қала көшелеріне шыққан өңір прокурорлары мен жастары кадрлық орталығының өкілдері осындай келеңсіздіктердің алдын алу үшін заң бұзушылықтарға жол жоқ акциясын ұйымдастырды. Тілшіміз толықтырып айтады. Проводится совместная акция с прокуратурой, чтобы не нарушали административное правило нарушения. Приход не положено месте, пожалуйста, не нарушайте. Жастар кадрлық орталығының белсенділері мынадай парақшаларды қала тұрғындарына таратуда. Онда жазылған ақпарат қоғамдық орындардағы заң бұзушылықтардың алдын алуға сеп болмақ. Хулиганство. Әдетте қоғамдық тыныштықты бұзып, белгіленбеген жерде ішімдік ішіп, шылым шеккенді және қоқысты лақтыруды тұрғындар заң бұзушылық деп есептемей, оған назар аудармайды. Біз соларды ескерту мақсатында осындай шараны өткізіп жатырмыз. Алдағы уақытта мұндай акциялар жалғасын табатын болады. Мұндай бастаманы өңір прокурорлары көтерген. Сондықтан парақшаларда заңды бұзғанда қандай жауапкершілік қарастырылатыны және статистикалық мәліметтер көрсетіліпті. Заң бұзушылықтардың санын қысқарту мақсатында жыл сайын заңнама қатаяды. Айталық, жаңа әкімшілік кодексте көптеген өзгерістер бар. Тіпті кішігірім ережелерді бұзудың арты соқпақты болуы мүмкін. Сондықтан біз тұрғындарды мәдениеттілікті сақтап, заң бұзушылықтарды жасамауға шақырудамыз. Көп жағдайда тұрғындар асығыстықпен жолды белгіленбеген жерден кесіп өтетін көрінеді. Ал ол әкімшілік заң бұзушылыққа жатады. Сондықтан акция ұйымдастырушылары сақтықта қорлық жоқ деген қағиданы ұстанып, петропавлдықтарды абай болуға шақырады. Үздік аптаның соңында солтүстік қазақстандықтар кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылған күнді ауған соғысының ардагерлеріне арналған ескерткіш басына жиналып, опат болғандарды еске алды. Биыл 14,5 мың кеңестік жауынгердің өмірін жалмаған мағынасы соғыстың отандастарымыз үшін аяқталғанына 26 жыл толып отыр. Бұл текетіресте елімізден аттанған жауынгерлер өздеріне жүктелген міндеттерді не үшін соғысып жатқандарын нақты түсінбесе, биыл аяқталғанына 70 жыл толатын Ұлы Отан соғысында кеңестік солдаттардың айқын мақсаттары бар еді. Ол отанды қорғап қалу, жауға тойтарыс беру. Енді міне шамамен 3 айдан соң ұлы жеңіс күнін барша ел болып атап өтпекпіз. Алайда майдан даласында жүрген отандастарымыз үшін тек бұл күн емес, қатарластары жер жастанған, жеңіске жақындаған әр күн мен түн маңызды еді. Үстіміздегі аптада ұлттық ұланның мұрындық болуымен бастау алған біз жеңістің мұрагерлеріміз республикалық әскери патриоттық эстафетасы Петропавлға жетті. Көкшетаулық әскерлер салтанатты түрде жеңіс саябағында 66-37 әскери бөліміне 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туын тапсырды. Қазақстан жерінде жасақталған бұл әскери құрылым Сталинград шайқасына қатысып, Прагаға дейін жеңісті жолдарын жалғастырды. Аталмыш ауқымды патриоттық шара еліміздің көптеген қалаларын қамтып, 9 мамыр мерекесіне дейін жалғасын таппақ. Көкшетаудан ат терлетіп келген 55-10 әскери бөлімінің басшылығы бүгін салтанат түрде 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туының көшірмесін 66-37 әскери бөліміне тапсырды. Ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылған әскери патриоттық эстафета біз жеңістің мұрагерлеріміз деген ұранмен Астана қаласында 3 ақпанда бастау алып, міне бүгін солтүстік өңірге де келіп жетті. Әскери шерудің ақпанда өтуінің тарихи маңызы бар, себебі 1943 жылдың ақпанында Сталинград түбінде шайқас жеңіспен аяқталған болатын. Қаланы жаудан азат етуге Ақмола облысында құрылған 29-ші атқыштар дивизиясы қатысты. Қайсар жігіттердің ерлігі ескеріліп, бұл дивизияға 72-ші гвардиялық мәртебесі берілген.
каждый третий житель. Солтүстік Қазақстан облысынан әрбір үшінші азамат отанын қорғау үшін соғысқа аттанды. Ерлік көрсеткен 64 жерлесіміз Кеңес одағының батырлары атағына ие. Ұлы Отан соғысын жеңіспен аяқтаған ержүрек майдангерлерімізге алғысымызды білдіреміз. Бұл эстафета отанды қорғаған қазақстандық майдангерлердің рухтарына тағзым етуді мақсат еткен. Сталинградтағы жеңістен соң 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясы 1943 жылы Воронеж, Харков, Красноград қалаларын жаудан азат етуге атсалысты. Сөйтіп жауынгерлік жолын Прага қаласының түбінде аяқтады. Қанды соғысқа қатысқан ардагерлеріміз бүгінгі бейбітшілік өмір үшін жандарын шүберекке түйіп шайқасқандарын айтады. Бұл тудың барлығымыз үшін орасан маңызы бар. Өйткені Ұлы Отан соғысында жеңіске жету оңай болған жоқ. Қаншама адамның қаны төгілді. Осы тумен қатарлас жауынгерлер Берлинге дейін барып жеңіске жетті. Сондықтан бейбітшілік өмірде ғұмыр кешіп жатқан жастарымыз мұны ұмытпау керек. Тыныштық пен достық қарым-қатынастағы бүгінгі тұрмысымыз ұзағынан болғай. 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туы келесі кезекте Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан әскери институтына тапсырылмақ. Бұл болашақ офицерлер үшін аса зор мәртебе. Сол тудың астына осы 2-3 күннің арасында әскери бөлімде және әскери институтта үлкен шаралар өткізіледі. Олар солардың арасында кітап оқу, кинофестивальдар және көп-көп патриоттық және тәрбие шаралар өткізіледі. Осылайша 92 тәулікке созылатын эстафета барысында 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туы еліміздің барлық облыстарын аралап, жерлестерімізге жеңіс лебін сездірмек. Жалпы әскери патриоттық нышан Ұлан-ғайыр Қазақ даласының 25 қаласын аралап, жеңіс күні қарсаңында елордаға жеткізіледі деп жоспарланған. Біз жеңістің мұрагерлеріміз атты әскери патриоттық эстафета елімізде Қазақстан Республикасы ұлттық ұланының ұйытқы болуымен ұйымдастырылуда. Осыған байланысты жеңістің 70 жылдығына арналып, 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туы қазір барлық әскери бөлімдерді аралауда. Кезек әскери институтқа да келіп жетті. 72-ші атқыштар дивизияның туысын тапсырдым. 72-ші гвардия атқыш дивизияның жауынгерлік туын қабылдадым. Жас ұрпақтың баянды болашағы үшін қаһармандықпен айқасқан кешегі сарбаздардың ерлігі қаншама уақыт өтсе де ұмыт қалмайды. 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлері Сталинград үшін болған шайқаста қайсарлық көрсетті. Ердің ерлігі әрқашан ел есінде қалады деген осы. 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының Сталинградтан Прагаға аттанған жауынгерлік жолы қиынға соқты. 2850 шақырымға созылған шайқаста олар Молдавия, Румыния, Венгрия сынды 721 елді мекен мен 13 ірі қаланы фашистік басқыншылардан азат етті. Бұл жандардың батырлығы мен ерлігін ұмытпай, насихаттап жүру кейінгі толқынның борышы деп санаймын. Шара барысында 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының қалай құрылғандығы жайында театрландырылған көріністер де көрсетілді. Жеңеміз дұшпанды, қайтарын мекенді, кептарам өндеш бауырым. Санаулы күндерден соң жауынгерлік тудың көшірмесі Қостанай қаласына жол тартпақ. Әскери институттың бастығының тәрбие және әлеуметтік жөніндегі орынбасары және үздік курсант және үздік оқытушы апарады. Ол әрине үздік курсант маған міндеттеліп отыр осы жауынгерлік 72-ші гвардиялық атқыштар дивизиясының жауынгерлік туын апару маған міндеттеліп отыр. Бұл мен үшін үлкен мәртебе, әрине қуанышты. Менің әрине әскери қызметте курсанттық өмірімен бір үлкен бір естелік десек те болады. Бұл міндетті мен абыроймен орындаймын деп уәде беремін. Жалпы жауынгерлік ту Ұлан-ғайыр Қазақ даласының 25 қаласын аралап, жеңіс күні қарсаңында елордаға жеткізіледі деп жоспарланып отыр. Хабарымыздың соңында тағы бір айтпағымыз бар. Мұнай баррелінің арзандауы қатардағы тұтынушылар көлік тізгіндегендер үшін тиімді болғанға ұқсайды. Үстіміздегі аптада АИ-92 маркалы бензиннің бағасы тағы да арзандап сала берді. Бұл жолы баға 3 теңгеге төмендіп, литріне 99 теңгеге дейін жетіп отыр. Бұндай өзгерістерді солтүстік қазақстандықтардың қалайша қабылдағанын тілшіміз біліп қайтты.
Александр Жужицкийдің көлік тізгіндеп жүргеніне 45 жылдан астам уақыт болған. Қазір 62 жасар азамат облыс орталығында такси жүргізушісі болып қызмет атқарады. Бензин бағасының төмендегеніне ол қуанышты. Себебі кәсіби жүргізуші темір тұлпарының арқасында нәпақа тауып жүр. Такой цены давно уже не было. Мұндай баға осыдан 6-7 жыл бұрын болған еді. Қазір міне бензин құны біршама төмендеді. Қыс мезгілінде көлігімізді қыздыруымыз керек. Еңбекпен тапқан ақшамызды тек бензинге жұмсайтынбыз. Ал қазір пайда көре бастадық. Қазіргі таңда АИ-92 маркалы бензин жүргізушілер арасында үлкен сұранысқа ие. Сондықтан оның бағасы 99 теңгеден саудаланып жатқанына көлігі барлар қуанышты. Қалтаны қақпайды дейді. Бұрын анау күні 128 болды, сосын ақырын-ақырынында дасып міне қазір 99-ға түсірді ғой. Дұрыс, халыққа кішкене көмек қой. Я еду Петропавловск Көкшетау. Қазір Петропавлдан Көкшетау қаласына бет алдым. Бензиннің арзандағанына қуаныштымыз. Артық шығынға батпайсың. Қазір жер-жерде баға төмендеп жатыр ғой. Бірақ менің ойымша мұның бәрі уақытша. АИ-92 маркалы бензин бағасы елімізде 128 теңгеге дейін көтерілген болатын. Бұдан соң 115-ке, кейін 107-ге және 102 теңгеге түсті. Қазір бензиннің бұл түрінің 1 литрі 99 теңгеден саудалануда. Бұл мұнай бағасының құлдырауы мен ресей рублінің құнсыздануына байланысты болып отыр. Құрметті көрермен қауым, осымен хабарымыз тамам. Зейін көп тыңдағандарың үшін рахмет. Арнай эфирінде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.